Жайылым жер жеткіліксіз. Бұл ауыл шаруашылығы саласындағы өзекті мәселенің бірі. Дегенмен, әр істің шешімі бар. Осылай деген Төле би ауданына қарасты Қасқасу ауылдық округінің су жаңа әкімі тұрғындар тарапынан түскен арыз шағымдарды жете назарға алып, елдің артқан сенімін ақтауда азаматтық борыш санайды. Бұған дейін ауылдық мәдениет үйін 10 жылдан аса басқарып келген Мейіржан Сейфуллаұлы істі мақұлмен шешеме, әлде ақылмен шешеме? Екі апта бұрын жаңа орынға жайғасқан округ басшысы жұмысты неден бастады? Толығырақ алдағы бейнесюжетте. Адамзаттың табиғатсыз күні жоқ, табиғаттың мұнайтуға тілі жоқ. Тұмса табиғатымен көпті тамсандырып, таңдай қақтырған Төле би ауданына қарасты Қасқасу ауылына қызығушылық танытатындар көп ақ. Осының негізінде туризм саласын дамытуға арналған Таушаңғы базасының құрылысы 2019 жылы қолға алынған болатын. Жоспарға сәйкес 2025 жылға қарай пайдалануға беріліп, бұған дейін көлеңкеде қалып келген көрініс ел игілігіне ұсынылмақ. Дәл осы ауылдық округке жаңадан тағайындалған әкімнің негізгі 4 жылдық жоспары да осыған тікелей қатысты. Демалыс орнымен қатар қазақилықтың қаймағы бұзылмаған ауылда мәдениеттілік пен тазалықтың ордасы етуге басымдық берген. Тіпті жаңа креслоға жайғасқан күннен бастап ауыл үшін қалдықтардан тазартып, күл қоқысқа толы сай-саланы жою жұмыстарына кірісіпті. Мұсылманның бойында тазалық болған, тазалықтан бастадым. Ауланың тазалығы, өздеріңіз отырған бөлменің тазалығы, елдің орталықтың тазалық жұмыстары, сенбілік жұмыстары күшіне еніп, үлкен елмен жұмыс жасап жатырмыз. Әрмен қарай бағанағы елдің көркеюіне, әрі қарай өсуіне үлес қосамыз. Менің басты бағдарламам, өздеріңіз білесіздер, Қасқасу десе бірінші елге құлаққа тау табиғат туризм келеді. Сол туризмді дамытуға үлес қосуға атсалысамыз. Барлық аудан облыс республика көлемінде Қасқасуды білмейтін жан жоқ. Өздеріңіз хабардар боласыздар. Бізде шаңғы базасы үлкен орталық ашылып жатыр. Соны құрылысы басталып, бірінші магистралдар жол жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Негізінен округтің басты мәселесі жайылым жерінің жоқтығы мен ауыз су тапшылығы. Жалпы мал шаруашылығының деңгейі жыл сайын жоғарғы көрсеткіштердің біріне ие болатын елді мекендегі жағдай соңғы жылдары мәз емес көрінеді. Тіпті кейбір егістік алқаптарға су жеткізу ісі де тұралап тұр. Аталған істің шешімі бар деген Мейіржан Сейфуллаұлы ауыз судың әлегіне түскен ағайынның шағымы да аяқсыз қалмайды дейді. Біздің округімізде 4 елді мекеніміз бар. 4 елді мекенінде барлығының басты мәселесі жайылым. Жайылым жөнінде мына қазір суармалы жер қаншама 9998 мыңға жуық өзіміздің жайылым жеріміз бар. Соның бәрін заңдастырып өзіміздің әкімшіліктің балансына алу, солармен тығыз жұмыс жасау және қаншама жерлерде бағанағы су бармайтын жерлерімізді сумен қамтамасыз етіп халықтың ыңғайына қарай жұмыс жасасақ деген жоспарымыз да бар. Біздің округімізде ауыз су мәселесі де кішкене орын алады. Себебі біздің осы орталық Қуандық көшесінде орналасқан Керектас елді мекенінде, Кеңесарық елді мекенінде, Жоғары Қасқасу елді мекенінде су құбырлары жүргізілген. Бірақ дегенмен қазір табиғаттың құбылысына байланысты судың азаюы, судың жетпей қалуы жағдайлары орын алып жатыр. Енді барынша қосымша күштерімізді салып, қосымша бұлақ көздерімен құбырлар тартып, арғы халықты сумен қамтамасыз ету жоспарымызда. От жағып күл шығаратын елді мекендегі тұрғындар үшін қуанышты хабардың күні алыс емес. Шамамен келер жылдың тамыз айынан бастап көгілдір отынға қосу ісі жүргізіледі. Ал ойдым-ойдым күйге түскен көшелерді жөндеу жұмыстары газ бен ауыз су құбырлары тартылған соң ғана атқарылмақ. Елді мекенде біздің орталықта тағы қалған үш елді мекенімізде газ бен су құрылыстары жұмыс жүріп жатқанына байланысты көп абаттандыру жұмыстары тоқталып тұр. Жалпы бізде Қасқасу округінде 27 көше атауы бар. Соның 27-сінің ішінде 4-еуі облыс маңызы бар жолдар, 2-еуі аудандық жол басқармасына қарайтын жолдарымыз, одан қалғандарымыз ішкі көшелер. Соның ішінде үлкен орталық облыс көшелеріне асфальттенген шеткі көшелері, шеткі ауылдағы асфальттар қазір жұмыс жасалып жатыр. Қазіргі таңда Көктөбе көшесі, округке қарасты орталықта Тастап көшесі асфальттеніп жұмыс жасалып жатыр. Одан кейінгі арғымен қарай Керегетас елді мекенінде Майдытау, Ақтопырақ, Жаңғақты,
тәжбай көшелері, Қуандық көшесінің соңы, солар жоспарда асфальт жұмыс жасауға дайындап жатырмыз. Келер жылға жоспар енгізілген. Түнгі жарық жайында айтатын болсақ, түнгі жарық болса, 4 елді мекеннің біздің Қуандық орталық көшенің Қуандық көшесі 100% түнгі жарықпен қамтамасыз етілген. Енді жоғарғы қасқасу елді мекенінде Сарбұлақ көшесі бар, орталық көше. Алдыңғы жоспарда сол Сарбұлақ көшесін түнгі жарықпен жұмыс жасаймыз. Одан арғы Кеңесарқұл елді мекенінде Бекбау Исақұлов көшесінің түнгі жарық жұмыстар жасалу жоспарда. Бұған дейін ауылдық округ орталығында заман талабына сай балалар және спорттық ойын алаңшасы болмаған екен. Жаңа басшы тағайындалғалы ауыл ақсақалдары мен кәсіпкерлердің басын қосып игі істі қолға алған. Нәтижесінде құны 800 мың теңгені құрайтын заман талабына сай ойын алаңшасын салу жұмысы басталыпты. Осындай бір ауылға келешек жастарға, балдарға, немерелерімізге осындай бір жақсы бір іс істеп кетейік. Ертең күні балдар ойнап осы жерде кең жерде тамашалап жүреді. Біздің бұл төсте негізі мындай үлкен ойын алаң болған емес. Мына алғашқы нәрсе, оның үстіне мына жаңадан өзіміздің ауылдың жігіт әкімі болып келді. Соның да бізге көп көмек тиіп жатыр. Енді Құдай қаласа мына бүгін тегістеп біттік. Ертең қоршауын бітсек, оның соң арасына жаңа қоятын онша-мынша ойындар, нелерін бәрін ертең қоямыз Құдай қаласа. Кіндігіңнің қаны тамған жерге маңдайыңның тері тамсын. Көнеден қалған ұлағат сөз ел үшін еселі еңбек етуге ниеттеніп жаңа орынға жайғасқан әрбір округ әкімінің басты ұраны болуы тиіс. Яғни қызмет бір сәттік дүние екендігін ескерсек, ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпек емес. Көкейіміз, отымыз бар, намысымыз бар, оңтып жұмыс жасауға бел болып ел үшін аянбай дайын болып келіп отырмыз. Мақсат Тоқсанбай, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.